Ауғанстан астанасы Кабулда болған жойқын жарылыс құрбандарының саны артып, 100-ге жетті. Тағы 600-ден астам адам жараланған. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Осыған дейін 90 адамның қаза тапқаны хабарланған еді. Оқиға болған жерде іздестіру, құтқару жұмыстары әлі жүріп жатыр. Сондықтан опат болғандар мен жапа шеккендердің саны арта түсуі мүмкін. Еске сала кетейік, сәрсенбі күні таңертең Кабул қаласындағы дипломатиялық өкілдіктер мен президенттік сарай орналасқан ауданда күшті жарылыс болды. Лаңкестер жарылғыш затты цистернасы бар жүк көлігіне жасырған. Терактыны Ирак және Левант лаңкестік ұйымы мойын алды.